Дзюдодан Гонконгта өтіп жатқан Азия чемпионатында ел қоржыны үшінші қоламен толықты. Отандасымыз Есмигүл Құйылова кіші финалда түркіменстандық спортшығызға еш мүмкіндік бермей мерзімен бұрын отты. Бұл жерлестеріміздің сары құрлық біріншілігіндегі алғашқы жеңісі. Бұған дейін 48 келіге дейінгі салмақта Ғалия Тынбаева мен 66 килограммға дейінгі салмақ дәрежесінде Жаңарыс Рахметқали да үшінші орын алған болатын. Бүкіл күшімді салдым деп айталам. Бұл мен бірінші жарысын болып тұр Азия чемпионаты. Кішкене жарақатын бар еді, соған қарай екі кесе жаттығулар жасап, осылай жеңіске жеткен үшін мен өте қуаныштымын.